Кинотеатрларда өрмекші адам үйге жол жоқ фильмі Marvel сүйер фанаттардың аузын ашып экранға телміртіп отыр. Ал мен бүгін әр фильмнің пікір шағымын айтып, қателігін іздеу форматынан сәл тынығып, жаңа фильмнің түп тарихын рет-ретімен айтып, отқа май құйғандай білмейтіндерге оның қызығы мен интригасын одан бетер күшейтер ойым бар. Ал білетіндерге жай әшейін әңгіме болсын деп бұл видеоны шығара салғам. Жарайды, олай болса шайларыңды қоя беріңдер, лайктарыңды баса беріңдер, Казбой сайрайды. Әуел баста бұл кино әлемде 6 кеңістік пайда болады. Кейіннен үлкен жарылыс құбылысынан соң алтауы 6 жаққа түрлі қаптамаларға оралып, ғаламның қуыс-қуысына жоғалып кетеді де, кинематографиялық Marvel әлемінің кейіпкерлерінің шайқасын өршітетін бірден-бір геморройға себеп туындатқан осы шексіздік тастар етін. Біздің заманымыздан мыңдаған жылдар бұрын қара эльфтер конвергенция, яғни 9 түрлі әлемнің бір-біріне өзіндік ұқсастығы бар тіршілік иелері мекендейтін 9 ғаламшарды эфир деп аталатын қызыл шексіздік тасымен жойып жаулап алғысы келеді. Асгард сол әлемдердің ішіндегі ең негізгісі болатын. Конвергенция кезінде Одиннің әкесі қара эльфтерге қарсы жасағын құрып, бүкілін қырып, тек Малекит пен оның бағыныштыларын қалдырып қояды. Біраз уақыттар өткен соң Один және оның қызы Хела Асгард әскерлерінің қолбасшысы атанып, қалған әлемдерді де өз қол астына алады. Солайша Асгард 9 әлемнің қараушысы болып сайланады. Сол сәтте Хелланың тәкаппарлығы кеудесіне сыймай тесіліп жатқанын көрген Один, оны Асгардтың абақтысына қамап, тарих жазбаларына өзгертулер енгізіп, әділ түрде билік етумен болады. Бірнеше мың жыл өткен соң, Йотунхеймді мекен ететін мұз тектес бүжайлар мәңгі қыс қорабын пайдаланып Мидгардқа, яғни біз тұратын жерге шабуылдайды. Алайда оларға қарсы асгардтықтар тойтарыс беріп, жерді аман алып қалады да, бүжайларды өз әлеміне аттандырып жібереді. Сол мезетте Один араласқанды шигол Йотундыққа жан ашып, өзінің баласындай етіп асырап алады. Есімі оның өздерің білетіндей Локи атанады. Ол Одиннің туған баласы Тор екеуі балалық шағын бірге өткізеді. Ал әлгі көк артефакт Асгардтың қарамағына тапсырылады. 20 ғасырда адамзат екінші дүниежүзілік соғыс қарсаңында жауға төтеп беруші супер сарбаздар жасап шығару жөнінде қышма сынақ тәжірибе істерімен айналыса бастайды. Ол супер сарбаздардың күші кәдімгі адамға қарағанда әлдеқайда жойқынырақ болады. Эрскин атты ғалымның ақылы құлағынан ағып, супер сарбаз сары суын ойлап табады. Йохан Шмидт оны өзіне екпе ретінде қабылдап, оның кері әсер беру себептерінен ұялғаннан беті қызарып, красный череп, яғни қызыл бас сүйек дейтін зұлымға айналады. Ол кезегінде Норвегияда жатқан кеңістік тасын, яғни тессерактты тауып алады да, гидро лабораториясында небір шексіз қуаты бар қаруларды өңдетіп, өзі сол лабораторияның басшысы етіледі. Сол сәтте Стив Роджерс және Баки Барнс екеуі ақ армиясына шақырылады. Сосын Эрскиннің жасаған сары су арқылы біз жылдар бойы жаттығу залында жинай алмай жатқан бұлшықет пен салмақты бұл Старк капсуласының ішіне кіріп, 1-2 минут шыңғырып тұрып жинап шығады да, Капитан Америка деген лақап атына ие болады. Ол өзінің шағын кек алушылық тобын жинап алып, түрлі әскери миссияларға басшылық етеді. Тапсырманың бірінде Баки жаудың қолына түсіп қалады. Содан Стив оны босатып алып келе жатқанда, Баки құздан құлап кетіп, оның өлімі жұмбаққа айналады. Стив ұшақта қызыл бас сүйекпен төбелеседі. Соңында Тессеракт зұлымды ғарыштың бір қуысына телепорттап жібереді. Тессеракт жердің бір жеріне түсіп жоғалады, ал Капитан Америка елдің қамын ойлап, қаруға толы ұшақты қауіпсіз жерге қондыру арқылы ерлік жасайды. Гидраның қалған мүшелері щит ұйымына селбесіп, оны іштен жоюға тырысып, жүйесіне өзінің программаларын енгізіп, әлем бойынша щит ең танымал организацияға айналады. Сол кезде ұйым жоғалған Бакиді тауып алып, жарақат алған қолын темірге ауыстырып, есін тазартып, бұйрықтарды орындайтын қысқы сарбаз атты зұлымға айландырады. Солай ол әлем басшыларын өлтірумен айналысып, сүмелек жауызға айналады. Говард Старк, Ванко екеуі кейін темір адамның костюмын энергиямен қуаттандыратын доға реакторы технологиясын өндіреді. Бірақ Ванконы жорықтық әрекеттері үшін айып тағып, КСРО-ға аттандырып жібереді. Ал КСРО-ң да қалып тұрған жоқ. Ол да супер сарбаз атты бағдарламасын қышытумен ақштан қалыспайды. Бұл жақта аталмыш ұйымдардың ішінде қызыл бөлме және қара жесір дейтін кілең қызға біткен жобалар көзге түседі. 80-ші жылдары Эго дейтін зұлым Питер Квиллдің шешесімен кездеседі де, өз планетасынан алып келген тұқымды отырғызып кетеді. 87-ші жылы құмырсқаның костюмын ойлап шығарған Хэнк Пим өз әйелі щит операцияларының бірінде ұшып келе жатқан ракетаны залалсыздандыру мақсатында атомдық мөлшердегі өлшемге кішірейіп, сол бойы қайта оралмай қалады. Қатты қайғырған Хэнк Пим щиттан кетіп қалады да, ойлап тапқан костюмдарын өзімен бірге алып кетіп, тығатын жеріне тығып қояды. 88-ші жылы Питер Квиллді, яғни Жұлдызды лордпын. Лорд? Иә, жұлдызды лордпын, әйгілі қарақшы дегенде. Өзге ғаламшарлықтар алып кетеді. Одан кейін бұның да бірқатар оқиғалар болады. 1991 жылы 16 желтоқсанда, былай айтқанда біздің тәуелсіздік алған күні, Василий Карпов дейтін оңбаған Бакиді қатырып ұйықтататын криокамерадан оятып, кітаптағы қайрап бағындыратын сөздерді оқып, темір адамның әке-шешесін өлтіреді де, солар отырған көліктегі супер сарбаз сары суын алғызады. 90-шы жылдардың басында Кэрол Денверс дейтін супер қатын әуе әскери күштерінде ұшқыш болып жүреді. Венди Лоуз ойлап тапқан қозғалтқышты сынау барысында өзге ғаламшарлық Кри әскері ұшақты
атып Кэрол мен Лоусты жерге құлатады. Крилықтар энергия көзін өздеріне иеленіп алмас үшін Лоус тез арада қозғалтқышты жоюды бұйырады. Сөйтіп қозғалтқышты атқан сәтте оның жойқын энергиясының салдарынан Кэрол есінен танып құлайды. Алайда ол бүкіл энергияны жұтып алғанын байқаған Ронан жасағы, яғни Кри әскерінің басшысы Денверсті тірідей Хала планетасына жеткізіп, оған Верс деген ат беріп, есін тазартып жылдар бойы шайқасып келе жатқан скрулықтарға қарсы өз әскері ретінде жаттықтырып күшін пайдаланады. 95 жылы Кри әскері скрулдықтарға шабуылы кезінде қолбасшы Талос Версті тұтқындап, оның күшінің қайдан пайда болғаны жайлы ақпараттар ақтарып жатқанда, Кэрол өзіне келіп бәрін қырып капсуламен сол кездердегі Лос-Анджелес қаласына видеопрокаттар дүкеніне түсіп, Шиттің агенті Ник Фьюримен танысады. Осы кезде Кэрол Денверс есіндегі оқиғалар сақталған кристалды тауып, өзінің кім екенін біліп қояды. Сосын скрулдар жалмауыз емес, жай ғана қорғанушы халық екенін анықталады. Соңында Капитан Марвел Йон-Рокты жеңіп, өз планетасына сүмірейтіп аттандырып жібереді де, өзі Ник Фьюриға кез келген сәтте хабарласатын пейджерін тастап кетеді. Ал Ник Фьюридің көзін мысықтырнап, осы сәттен бастап ол Шиттің бір көзді директорына айналады. 1999 жылы жаңа жылда Тони Старк экстремистер одағын құрған Майя Хэнсон және Олдридж Киллианмен танысады. 2001 жылғы теракттан соң ақш қатты ашуланып, оларға одан күштірек супер сарбаздар керек екеніне көздері жетеді. Бірақ жау тек жерден емес, әуеден де келетіні анықталады. Доктор Эрскиннің тәжірибесін қолданып, генерал Росс Брюс Беннердің ғылыми еңбегін пайдаланып, өздері сары су ойлап табады. Бірақ бұл жолы оның құрамына гамма сәулелері қолданылады. Ақырында тәжірибе сәтсіз өтіп, сыналған Брюс Беннер халыққа айналып, лабораторияны ойрандап, елдің көзінен құрып қашып кетеді. Сол уақытта Тони Старк өз қаруларына мақтанып, әлемдік нарыққа сата бастайды. Өзінің көмекшісі ретінде Пеппер Потсты алып, көлігінің жүргізушісі ретінде Хэппи Хоганды жалдайды. Қатты құтырған Тони Ауғанстанда келе жатқанда, оған 10 сақина деп аталатын террористік ұйым шабуылдап, Тониді тұтқындап үңгірге апарып қамайды. Үңгірде отырып, ол өзіне реактордың көмегімен ең алғашқы костюмін жасап, үйіне қашып кетеді. Өз идеясына басы кеткен Тони Stark Industries корпорациясын қолға алып, өзінің ең бірінші әдемі прототипін жасап шығарады да, зұлымдықпен күресуді көздейді. Тонидің талантына таң қалған Ник Фьюри онымен жолығып, кек алушылар отрядын құрғысы келетінін айтып түсіндіреді. Сол уақытта Бразилияда тығылып жүрген Брюсті, яғни Халкты, генерал Росс пен оның көмекшісі Блонски іздемекші болып барады. Бірақ Брюс Беннер қайтадан ақшқа қашып кетеді. Ал Тони Старк бүкіл Америкаға темір адам, оқымысты плейбой миллиардер филантроп атымен танылып, жұлдыз ауруымен ауырып үлгерген сол еді. Көкірегіндегі домалақ реактор қауіп тудырып, оны ақырын өлімге апара жатқаны көңілін су сепкендей басады. Наташа Романов, яғни қара жесір, Stark Industries компаниясына қош келеді. Ал Иван Ванко жарыс кезінде Старкқа шабуылдап, бүкіл елдің көзінше масқара қылып, зұлымдық танытады. Тағы фильм бізге Тони Старктың нағыз досы, полковник әрі ұшқыш Джеймс Роди, яғни жауынгер атты персонажымен таныстырады. Сол кезде Тор Асгардтың жаңа королі болып сайланғалы жатады. Бірақ мұз алыптары әлгі мәңгі қыз қорабын қайтару үшін Асгардқа шабуылдау кесірінен Тордың корольдігі жүзеге аспай, тойдың қызығы осы жерден үзіледі. Тони өз әкесінің мұрағаттарын ақтарып отырып, Менделеев кестесіне жаңа элемент енгізеді де, оны өзінің домалақ реакторы ретінде пайдаланып өмірін ұзартады. Тор Локиді және өзінің жасақтарын жинап алып, Йотунхеймға шабуылдайды. Бірақ мақтанған Тор тойда осырып қояды да, мұз құбыжықтарын жеңе алмай, Одинді тыңдамаған үшін Асгардтан қуылып, супер күші жоқ кәдімгі адам болып жерге түседі. Сол кездерде Брюс Беннер Беттимен кездесіп жүреді. Ал темір адам өз костюмін одан бетер күшейтіп, Иван Ванконы жеңіп алады. Ник Фьюри Старктың талантына тәнтілігін тоқтатпай, халықтың ашуланған видеосын көрсетіп, Шитте жұмыс істеуге тартып алады. Сосын Тордың балғасы табылып, қоршала бастайды. Астрофизик Джейми Фостер Тордың келген жолын зерттеумен айналысады. Зерттеу сараптамалары агент Колсонға тапсырылады. Сол уақытта Локи өзінің мұз құбыжықтар ұрпағынан екенін, яғни метис екенін біліп, Асгардтың патшасы болуға ұмтылады. Ал жерде Блонскийға тағы бір күшейтілген сары су егіліп, сынала бастайды. Тор өзінің балғасын алайын деп келеді, бірақ көтер алмай бұтына жіберіп жылап кетіп қалады. Халық қаланы бытышын шығарып, Блонскиймен төбелесіп, жүз аунатып талға жапсырады. Локи Тордан құтылу үшін өз әлемінен құбыжық жібереді. Сосын Торға өз күші оралып, құбыжықты жеңеді де, Асгардқа келіп, Локидің ашуын басады. Брюс Беннер Нью-Йоркқа келіп, өзін емдеуге тырысады. Сол жерде Блонский халықтың күшін алу үшін, оның қанын өзіне ектіріп, мерзость дейтін халықтың қарсыласына айналады. Ал халық оны тоқтатып, өз ашуын қалыпта ұстап үйренеді де, адам кейпіне келіп, Үндістанға қашып кетеді. 2012 жылы Капитан Америка мұздықтардың арасынан табылады. Доктор Селвик Шит ұйымына кіріп, Тессерактың қасиеттерін зерттеумен айналысады. Локи Танос берген ішінде ақыл-тасы бар асат аяғымен аяз ата ұқсап жерге түседі. Біле білсеңдер, Танос ғаламдағы ең мықты философ зұлымдардың бірі. Оның мақсаты бүкіл ғаламды қоқыстан тазартып, бәрін қайтадан бастау. Ол үшін оған 6 шексіздік тасын бірге қосып, қолбағына енгізіп бір шерту керек. Жарайды, қиялдап болдық, енді жерге түсейік. Тони Старк Нью-Йорктың ортасына өз ғимаратын тұрғызады. Ал Локи Читаури дейтін жасақтармен жерді жаулап адамдарды тізе бүктіргісі келеді. Гидра Тессерактты пайдаланып қару жасауды көздейді. Шит өзінің сенімді адамдарын жинап, кек алушылар деп аталатын топ құрып, Локиға тойтарыс береді. Нәтижесінде қаланың жартысы талқандалады. Бірақ кек алушылар жеңіске жетеді. Локи кісенделіп Асгардтың түрмесіне Тормен бірге аттанады. Старктың ғимараты кек алушылар деп өзгертіледі. Ал Эд
Эдриан Тумс қоқыс қалдықтарын жинаумен айналысуға келісімге келеді. Бірақ Старктың адамдары оны өздері қолға алады. Өйткені бұл тек бер жағы ғана болатын. Эдриан Тумс Читаури қаруларын өз мақсатында пайдаланып, оны қара нарыққа шығарып сатумен айналысады. Тор Асгардта жүріп 9 әлемдегі қалыпты жағдайды қадағалайды. Локи абақтыда отырады. Тони Старк шайқас кезінде болған көріністен қатты шошып қалады да, өзін жуату мақсатында түрлі костюмдерді құрастырумен айналысады. Стив Роджерс әлем бойынша қауіпсіздік операцияларын орындап жүреді, бірақ оған әлі де жас кезіндегі сүйіктісі есіне түсіп маза бермейді. Әлемде Мандарин деген зұлым пайда болады. Ол өз кезегінде Хэппиге шабуыл жасап, оны ауруханадан бірақ шығарады. Ашуға булыққан Старк бүкіл әлемге өзінің мекен-жайын айтып салады. Құлақ түрген Мандарин оның үйін тауып жарып тастайды. Кейініректе Мандарин жай ғана экстремист жобасынан күш алған Киллиан Олдридж бастаған ұйымның жалданды әртісі болып шығады. Түбінде темір адам бүкіл костюмін іске қосып, зұлымға тойтарыс беріп, оны жеңіп алады. Сол уақытта Малekith бастаған қара эльфтар Асгардқа шабуылдайды. Тор Локимен бірігіп, оларға қарсы шығады. Шайқастың бірінде Джейми Фостердің бойынан эфирді, яғни шындық тасын суырып жатқанда Локи өліп қалады. Тор ашуланып Малekithті жеңеді. Сөйтіп Тор патша болудан бас тартады, ал Одиннің кейпінде отырған Локи болып шығады. Сол кезде жерде Ник Фьюри Щит ұйымына енген Гидра жайлы біліп Александр Пирске тіреліп алады. Пирс өз кезегінде Фьюриға шабуылдайды. Вашингтонда Стив зұлыммен күресіп жүреді. Ол зұлым соңында бұның ажырамас досы Баки Барнс болып шығады. Кэп Гидраның қалай кіргенін біліп алып, өз достарымен Щитті жояды. Алайда Кэп миы уланған Бакидан таяқ жеп, бет аузына біраз фингалдар жапсырып алады. Сөйтіп Баки кетіп қалады да, өз жайлы көптеген мағлұматтар біле бастайды. Қалған Гидра жасақтары лабораториясында Локидің аса таяғын қолданып, Пьетро мен Ванда Максимов дейтін екі сұмдыққа эксперимент жасайды. Сол кезде ғарышта 80-ші жылдары тұтқындалған Питер Квилл үлкен жігіт болып, шексіздік тастарының бірін ұрлаумен айналысады. Соны білген Ронан таныстың бұйыруымен галактика сақшыларының арттарынан аттанады. Түбінде Ксандар планетасына шабуылдайды. Галактика сақшылары зұлымды тоқтатып, күш тасын Ксандар планетасының өкілеттігіне ұсынады. Біраз уақыттардан соң Жұлдызды Лорд, Грут, Ракета, Дракс, Гамора, яғни галактика сақшылары басқа да шайқастарға аттанып, галактиканың қауіпсіздігін қолға алады. Бірақ бұл жолы Квилл өз әкесін тапқандай қуанады. Сөйтсе ол Эга дейтін бір планетаның мөлшеріндей зұлым болып шығады. Оның мақсаты бүкіл планеталарды өзінікіндей етіп, бір тіршілік иесіне айналдыру етін. Түбінде Квилл өзінің Эга берген күшімен күресіп, оны жеңіп алады. Ал Йонду Питер Квиллді құтқарам деп өзі қаза болып, бәрін жылатады. Ал жерге түсетін болсақ, сол уақытта кек алушылар Локидің аса таяғын қайтару мақсатында Заковияда орналасқан Гидраның филиалына шабуылдау операциясын орналастырады. Ванда Старктың миына жерге тағы бір шабуылдың және бүкіл кек алушылардың соның кесірінен қырылып қалған көрінісіндей ой салып сандырақтатады. Содан Тони Старк қатты шошып, жердің қауіпсіздігін күшейтемін деп Альтрон атты жобаны жүзеге асырып, жасанды интеллект ретінде Локидің аса таяғындағы ақыл тасын енгізеді. Альтрон ғаламтор арқылы адамзатты зерттеп, оның тиімсіздігін байқап, жерді жоймақшы болады. Кек алушылар сен мықты, мен мықты деп өздерінше болып отырғанда, бұларға кенеттен Альтрон шабуылдайды да аса таяқты алып Африкаға қашып кетеді. Оның артынан кекшілдер іздеп келгенде, Альтронмен бірге сұмдық екі егізді байқайды. Алая ведьма, яғни қызыл мыстан Брюс Беннерді дуалап, жасыл құбыжық, яғни халыққа айландырады. Оны Тони Старк өзінің Халкбастер атты костюмімен тоқтатады. Альтрон Кореяға барып, өзінің мықты андроид денеге енгізбекші болады. Бірақ кек алушылар оған кедергі жасап, роботты өздерімен лабораторияға алып кетіп, оған Джарвис атты жасанды интеллектті енгізеді. Андроид өзін Vision деп атайды да, кек алушылар отрядына қош келеді. Сосын Альтронға қарсы концерт Соковия қаласында өтеді. Шайқаста Пьетро қаза болады, ал Ванда ашуланып Альтронның жүрегін денесінен жұлып алады. Бәрі біткен соң кек алушылар демалыс алып, жан-жаққа каникулға кетеді. Қыран көз өз отбасына оралады. Брюс Беннер мәңгіріп Квинжетке мініп алып, құрдымға құриды. Тор тастарды санауға Асгардына жөнеледі. Капитан Америка мен Қара жесір кек алушылар командасына жаңа мүшелерді қоса бастайды. Олар жауынгер, сұңқар, Vision және қызыл мыстан. Ал Заковияның бір қуысында байқұс Гельмут Земо кек алушылардың кесірінен отбасынан айырылып қайғырып отырады. Дәл осы уақытта ғарыштың басқа қуысында Танос жасақтарының сәтсіздіктерін байқап, бәрін өзі қарық қылатынмен мақтанады. Сол уақытта Хэнк Пимнің шәкірті Балара секілді костюм шығарып, оны соғыстарда қолданатындай етіп сатқысы келеді. Скотт Лэнг, яғни болашақ құмырсқа адам түрмеден шығып, өзінің бұрынғы тонау әдетін сағынып, сонымен айналысуын тоқтатпайды. Тонау барысында сейфті ашып жатқан кезде ол құмырсқа адамның костюмін тауып алады. Хэнк Пим оны құмырсқа адам етіп тағайындап, Балараның костюмі нарыққа шығып сатылып кетпей тұрғанда, оны ұрлап әкелуді талап етеді. Скотт Лэнг костюмін киіп алып, оған біраз икемделе бастайды да, құмырсқалардың тілін түсініп үйренеді. Не айтып жатырмын мен? Соңында өзі қарсыластың қолына түсіп, сонымен күреседі. Хэнк Пимнің көмекшілері Дарреннің корпорациясын жарып, оның жоспарларын жоққа шығарады. Скотт Дарренді жеңу үшін атомдардың өлшеміне дейін кішірейіп, оның костюмін ішінен жояды. Сол кезде Хэнк Пим өзінің әйелін субатомдық әлемнен құтқаруға болатынына үміттенеді. Ал қызы Араның костюміне қолжетімді қаһарманға айналады. Заковиядағы кек алушылардың шайқасынан соң, билік соның мүшелеріне Заковиялық келісім арқылы бірыңғай тізімге қол қойып, оларды құқығынан босатады. Оған барлығы бірдей келіспей қояды. Ал
Кливленд қаласында Гельмут Зема Василий Карповты ұстап алып, қинап, оның тығып қойған Бакиді бағындыратын кітаптың кодын біліп алады. Венада Заковиялық келісім жайлы халықаралық жиналыс өтіп жатқанда сыртта мықты жарылыс болады да, соның салдарынан Тчаланың әкесі қолында отырып қаза табады. Оған Баки Барнс кінәлі сияқты болады, бірақ Стив оған сенбей өзі соны тексеріп көреді. Тчала әкесінің орнын басып, Баки Барнсты кектеніп іздеп оның сазайын беруге тырысады. Оған тағы Капитан Америка мен Сұңқар қосылып, арттан қууды ушықтыра бергенде, жолдан жауынгер шығып, олардың қуаласпақ ойынын сәл кідіртеді де, ұсталғандарды Берлиндегі базаға алып кетеді. Біраздан соң ол жерге психотерапевт мамандығын жамылып Земо кіріп алады. Ол ізделінді қылмыскерді тауып, әлгі кітаптағы Бакиді ызаландыратын кодты оқып, оны босатып бостандыққа шаптырып жібереді. Кек алушылар осы сәттен бастап екіге бөлініп, екі жақ екі қағидадан ұстанып алады. Тони Старк Нью-Йоркқа аттанып, өрмекші Питерге ұстаздық етіп, өзінің әдемі костюмін береді. Ал Стив командасына қыран көз, қызыл мыстан және қымырсық адамды тартып алады да, темір адамның командасымен аэропортта өзара ойнап төбелеседі. Одан кейін Кэп пен Барнс қашып, Гидраның Сібірде орналасқан лабораториясына бармақшы болады. Вижн Сұңқарды тоқтатам деп Роудидің костюмін істен шығарып жібереді. Лабораторияда Старк өз әке-шешесін Баки өлтіргеніне көз жетіп, ашуын ұстай алмай, байқұс Бакиді мамалатады. Оны көрген Кэп, жар дегенде жалғыз досын қимастықпен темір адамның басынуына кедергі жасайды. Земо соның бәрін тамашалап мәз боп қашып баратқан жерінен қара қабылан шығып ұстап алады. Шайқас барысында қысқы сарбаз темір адамнан қатты таяқ жеп, вибраниумнан жасалған қолынан айырылады. Ал Кэптің шатыры кетіп, темір адамның костюмін қалқанымен істен шығарып жібереді де, тентіреп сүмірейген Бакиді қолтықтап алып кетеді. Сосын қара қабылан екеуін алып Вакандаға апарып, Бакидің миындағы бағынатын кодты жойғанша, криокамераға сүмелек ашып кетпесін деп қатырып тастайды. Аэропорттағы шайқастан соң Питер Паркер үйіне оралып, Старктың тапсырмаларын орындап жүреді. Бір күні Питер қолдарында Читауридің қаруымен банкоматты тонап жатқан ұрыларды байқап, оларды залалсыздандырады. Кейініректе досы Нед оның өрмекші адам екенін біліп қояды. Питер өзге ғаламшарлық технологияны кім таратып жүргенін аңдып, Джексон Брайан мен Герман Шульцті тауып алады. Кейіннен құс костюм киіп ауада самғап жүрген адам Тумс екенін біліп қояды. Питер мен Нед костюмнің шектеуші функцияларын бұзып алады да, өз қалауынша костюмді пайдаланып Старктың қаруын тонап жүрген Тумсты тоқтатпақшы болады. Бірақ ол сәтсіз аяқталады. Одан кейін Тумсты паромда ұстап алмақ әрекетімен тағы да операцияны сәтсіз аяқтап, зұлымнан айырылып қалады. Есесіне паром екіге бөлініп бата бастайды. Оны тек темір адамның көмегімен ғана қалпына келтіреді. Тони қатаң жаза ретінде Питердің костюмын алып қояды. Сөйтіп Питер кәдімгі оқушыға айналып, соңғы балға барарда, ұнататын қызы Лиздің әкесі Тумс екенін көріп шок болады. Соңында Питер бәрібір Тумстың жоспарын бұзып жеңіске жетеді де, оны құзырлы органдарға ұстап береді. Сол уақытта Африкалық Вакандада дәстүрлі төбелес барысында Тчала жеңіліске жетіп, король атағы Киллмонгерге беріледі. Киллмонгер Ваканданың басшысы болып жүріп, әлемге вибраниумды қару ретінде сатпақ ойы туындайды. Алайда ол іске аспай жатып, Тчала қайтып келіп, жоғары технологиялық мемлекеттің даңқын өзіне қайтарып, зұлымға тылағын шығарады да, әлеммен нанотехнологиялық өнімдермен бөлісе бастайды. Сол кезде Камартаджыда Китсилиус пен оның жасақтары жоғарғы Мактың кітапханасын тонайды. Тони Старк Питерді кек алушылар қатарына қосып, оны жаңа темір костюммен таныстырады. Бірақ Питер бас тартады. Тони Старк пресс-конференцияның өтуін тоқтатпау үшін Пеппер Потсқа үйленуге сөз салады. Бірнеше күннен соң хирург Стивен Стрэндж жол апатына ұшырайды да, қолдан қатты жарақат алады. Нәтижесінде оның қолы ота жасауға жарамай, хирург мамандығынан айырылады. Ем алу үшін ол Камартаджыға, яғни көне сиқыр шеберлеріне аттанады. Ол жақта старейшина, яғни ең мықты сиқыршымен кездесіп, одан ұшы-қыры жоқ әлемнің түрлі адам айтқысыз абстракты тылсым көріністерін түсініп алып, Камартаджда қалып ең мықты сиқыршы болғанша жаттығады. Кітапханада жүріп, ол Мордо және Вонгпен танысып алады. Солай ол шексіздік тасы бар Агамото көзін тауып, оның уақыт тасы екенін анықтайды. Сол кезде Китсилиус храмға шабуыл жасайды, ал доктор Стрэндж Нью-Йорктағы Агамото храмына түседі. Дәл сол жерге Китсилиус та келеді. Әңгіме барысында Китсилиус жерге Дармамуды шақырып, жаулап алу жоспарын біліп алады. Стивен ұлы сиқыршының қара күшті пайдаланып, жасын ұзартып алғанын біліп қояды. Барон Мордо өзінше қуып кетеді. Ал Китсилиус қайтадан храмға шабуылдап, ұлы сиқыршыны өлтіреді. Соңында Вонг қорғап отырған Гонконгта орналасқан бір ғана храм қалады. Стрэндж бен Мордо келгенде ол жерге Дармамуда келіп бәрін жұтып жатады. Доктор Стрэндж мойндағы уақыт тасын пайдаланып, қайта-қайта өліп тіріліп Дармамудың қанын ішіп, әйтеуір келісімге келеді. Сол мезетте Тор өзінің сандырағы арқылы Асгардтың құритынын біліп, Рагнарөкті тоқтатпақшы болып, шайтан тектес Суртурдың қолына түсіп қалады. Тор Суртураны жеңіп алып, басындағы тәжісін алып кетеді. Сосын Асгардта Одиннің бейнесінде жүрген Локиді ұстап алып, Одиннің өзін іздеп жерге Нью-Йоркқа аттанады. Жерде доктор Стрэнджбен кездеседі. Стрэндж өз кезегінде Локидан зұлымдықты сезіп, оны портал ашып алшақтата тұрады да, Торға Одиннің Норвегияда жүргенін айтып, сол жаққа Локи екеуін телепорттап жібереді. Один сол жерде ырбиып өле бастайды. Ал оның ажалы құр өтпей, қызы Хеланың абақтыдан босап шығуына әкеп соғады. Арттары дірілдеген Локи мен Тор телепорт көпірмен қашып кетеді.
Соңғы сәтте Хела да оған жармасып, екеуін итеріп адастырып, өзі Асгардқа жетіп алады да, бағындардың бәрін өлтіріп, жер астындағы өлгендерді тірілтіп өзіне жасақ жинайды. Хеймдалл басқа әлемге портал ашатын Бифростты басқаратын қылышты қолына алып, орман жаққа қарай тығылып жоқ болады. Тор аспаннан қоқыс жауатын Сакар планетасына тап болады. Солай ол жолдан Валкирияны тауып алады. Ол Торды Грандмастерге жеткізіп салады. Ол жерде Локи да жүрген болып шығады. Сосын Грандмастер Тордың шашын қырққызып, одан гладиатор жасап шығарады. Тор жекпе-жек алаңына шыққанда оның қарсыласы Халк екенін көріп, шешесі тіріліп келгендей қуанады. Ал Халктың есі ауып, Торды танымай үстіне жұдырығымен отырып секіреді. Оған шыдамаған Тор денесімен найзағай шақырып, Халкты лақтырып жібереді. Тор Квинджетті тауып алады, бірақ Халктың қояншығы оны істен шығарып жарамсыз етіп қояды. Солай Халк Брюс Беннерге айналып, қайтадан бір команда құрып, Сакардан қашып кетеді. Сол уақытта Хелла Асгард халқын тығырыққа тірейді. Күтпеген жерден Тордың командасы келіп қалады. Тор Хелламен күресіп, оң көзінен айырылады. Халк дәу қасқыр көкемен төбелесіп, жағын айырады. Ал Локи басқа гладиаторлармен бірге халықты құтқарып, бәрін кемеге отырғызады. Хелланы жеңе алмайтынына көз жеткен Локи Суртурды оятып, Рагнарёкты шақырады. Ол өз кезегінде Асгардтың жарылуына әкеп соғады. Тор және Асгардтықтар кеменің бағытын жерге бұрады. Бірақ жол жөнекей Таныстың кемесін кездестіреді. Таныс Ксандр планетасын жойып, күш тасын иеленіп алады да, Асгардтықтардың кемесін талқандап, Торды қинап, Локидан Тессерактты тартып алады. Локи Танысқа қарсыласу барысында өліп қалады. Хеймдалл өлмей тұрып порталды жерге ашып, халықты аттандырып жібереді. Таныс шындықтасын іздеп өзі жоғалғандар планетасына жөнеледі. Ал оның жасағы Эбонимо және көмекшілері жерге келіп, ақыл және уақыт тастарын іздейді. Нәтижесінде уақыт тасына тартып ала алмайтындай дуа қойылғандықтан, оны Стрэнджбен бірге кемеге сорып кетеді. Қалған кек алушы, яғни Старк пен Питер оны құтқарам деп ғарыштық кемеге кіріп кетеді. Таныс шындық тасын иеленіп, кемесінде Небуланы қинап, рух тасының қайда екенін біліп, Гамора екеуі Вармир планетасына аттанады. Бірақ ол тастың бағасы өте қымбат, яғни сүйікті адамын құрбандыққа келтіру арқылы алу қажет. Қатты қимастықпен Таныс Гамораны жардан итеріп жібереді де, ақырында тасталады. Сол уақытта кек алушылар Вижннің шекесіндегі ақыл тасын ажыратып, оны жою мақсатында Вакандаға барады. Жоғалған Торды ғарыштан галактика сақшылары тауып алады. Тор оларға Нидавилер жұлдызында Танысты өлтіретін Секира деген қару жайында түсіндіріп, соны иеленіп алады. Сол уақытта Таныс уақыт тасын іздеп, өзінің Титан планетасына келеді. Ол жерде бәрімен төбелесіп, уақыт тасын Доктор Стрэнджден тартып алады. Ал Таныстың Аутрайдерлерден құралған жасақтары көбейіп келіп, Вакандаға шабуылдайды. Бірақ тасты Вижннан ажыратуға уақыт жетпей, соңында оны Таныс иеленіп алады. Тор Секирасымен Танысты тоқтатады. Алайда Таныс басынан ұруын керек ет деп Торды ақмақ қылып, құдіретті шертпегін жүзеге асырады да ғаламның жартысын шаңға айналдырады. Сол уақытта Скотт Лэнг квантты әлемге кішірейіп, аталмыш кеңістіктен энергия жинап жүреді. Бірақ Таныстың шертпегіне сыртта күтіп тұрған Хэнк Пим қызы және әйелі шаңға айналып кетіп, Скотт бері шыға алмай қалады. Жердің басқа жағында жүрген Клинт Бартон қызына садақ атуды үйретіп тұрып, ол да жанұясынан айырылады. Бүкіл әлемде хаос басталады. Шитте қызмет атқаратын агент Мария шаңға айналып кетеді. Фьюри соңғы сәтінде пейджерді басып үлгеріп, Капитан Марвел шақырады да өзі де шаңға айналып кетеді. Таныстың жаны тынышталып, басқа планетаға кетеді. Кек алушылар жоғалғандарды түгендеп тұрғанда Кэрол Денверс Фьюриді іздеп келеді. Старк Небула екеуі ғарышта адасып кетеді. Бірақ Капитан Марвел оларды тауып жерге алып келеді. Барлығы жоғалтқан достарын ойлап қайғырып жүреді де, арадан 5 жыл өткізеді. Сөйтіп бір тышқан байқамай рычагты қозғалтып, Скотт Лэнгті квантты әлемнен алып шығады. Ол өз кезегінде жанұясын қайтарып алу мақсатында кек алушылар мекеніне барып, оларды кванттық әлемде уақыт басқаша өтетінін айтып, өткен шаққа баруға болатын теориясымен қуантады. Сөйтіп кек алушылар бірігеді. Тони Старк Стивтің қалқанын қайтарып береді де, уақыт машинасын қосып 3 топқа бөлініп тастарды іздейді. 2012-ден Нью-Йорктағы Тессеракт Локидің қолына түсіп, ол басқа жаққа телепортталады. Сәтсіздікке ұшыраған Старк мен Кэп Тессерактты қайдан аларын білмей, 80 жылға оралып сол жақтан ұрлайды. Есесіне Хэнк Пимнің ойлап тапқан бөлшегін алып өз уақыттарына қайтады. Күш тасын іздеу барысында 2014-тегі Небула болашақ нұсқасын біліп Таныс қайтып береді. 2014-тің Танысы кек алушылардың жоспарын біліп, оларды тоқтатуға тырысып, жорық ретінде 2014-тің Небуласын ауыстырып аттандырады. Кек алушылар 6 тасты да жинап алып келеді. Нәтижесінде қара жесір Вармирда құрбан болады. Халк шексіздік қолғабын киіп, шаңға айналғандарды қайта орнына қайтарады. Сол уақытта Таныс жасақтарын кемесіне толтырып, 2014 Небуласына уақыт порталын ашқызып, кек алушылар базасына өтіп, әуеден оқ жаудырады. Тор, Темір адам, Капитан Америка Танысқа жабылады. Капитан Америка Мьёльнирді көтереді, түбінде әлсіздіктерін дәлелдеп жата қалады. Сол кезде Халктың шертпегінің әсерінен Стрэндждің порталдары ашылып, шаңға айналған персонаждар оралып, шайқасқа қосылып, кек алушылардың санын көбейтеді. Соңында Темір адам тастардың бәрін өзіне жинап, құдіретті шертпегін орындайды да, жаудың бәрін күл-талқанға айландырады. Артынша Тони Старк гамма сәулелерге шыдамай ерлік жасап жан тапсырады. Тор және галактика сақшылары Асгардтықтарды асыраймын деп жаңа үмітпен аспанға ұшып кетеді. Капитан Америка қартайып кетеді де қалқанын Сэмға бере салады. Питер өзінің оқуына оралады. Ванда Вижнді қатты сағынып, оны елестетіп, халықты мәжбүрлеп пайдаланып, өз күмбезінің ішінде ситком ойнайды. Сұңқар Капитан Америка атағына лайық еместігін түсініп, қалқанын басқа біреуге бере салады. Бірақ ол бәрін бүлдіріп, ойдағыдай орындамайды. Сондықтан Сэм оны тартып алып, өзі Капитан Америка бола салады.